Selam bağışı, mal bağışı kulu 2 yıldan aslan vaxt bol Selam adına. O kısı bana Alemge aygülü Mısır memleketindeki Al-Azhar Üniversitesi'nin tülüğü bilimde birlikte azamat. Bana dinnin dindi kazır öte kamaşa jüri türde halka yelge jetkizüge bar küşün sağlık jatır. Jaqında gana sizlerge aytıp tanıstırıp ketetin nersi Ақпанның 19-ына бейбітшілік және келісім сарайында Астана қаласында біздің бас қаламызда имамдардың бірінші форумы өтті. Сол форумда Қазақстан мұсылмандарының тұғырнамасы, былайша орысша айтқанда платформа қабылданды. Тұғырнамада біздің имамдардың және мешіт ұстаздарының қалай жүру керек екендігі, киімі, әдебі, яғни сөйлеген сөздері бүкілі былайша сіздерге түсінікті болу үшін біздің діни заңымыз қабылданды. Мемлекеттің заңы бар, біз зайыр мемлекетпіз, дұрыс дін мемлекеттен бөлек, бірақ біз мемлекеттің қарамағындамыз бәрібір. Сондықтан біздің де өзіміздің қазіргі Қазақстандағы діни ахуалымыз дұрыс болу үшін біздің бас мүфтиіміз осындай тұжырымдама, тұғырнаманы 2 жылда осыны қанша уақытын сарып етіп, қазір кешегі күні ғана бүкіл имамдарды Астанада жинап, бейбітшілік келісім сарайында осы тұжырымдаманы бекітті, қабылдады. Демек енді біздер имамдар осы тұжырымдама, тұғырнама бойынша жұмыс істейміз. Бұл өте үлкен жетістік. Енді біздің алдымызда бір мақсат бар. Осы мақсат, осы жүйе арқылы біздер енді Қазақстандағы өзіміздің еліміздегі діни ахуалды реттей аламыз. Осыға дейін біздер мүмкіншілік болмай жүрген еді реттеуге. Неге дегенмен дін мемлекеттен бөлек болғандықтан мемлекет дінге көп уақытын бөліп болмаса назар аудармаған еді. Енді қазір ахуал өзгергеннен кейін діни нәрселер, діни экстремизм, дін терроризм деп көп айтылып жатқандықтан қазір біздерге мәжбүр болды осындай тұжырымдаманы, тұғырнаманы қабылдауға және осыған қарап біздер жұмыс істеуімізге тура келіп отыр. Бұл тұжырымдамада, тұғырнамада сіздерге айта кететін нәрсе ең бірінші әрине біздің имамдардың яғни этикасы керемет жазылған. Бұнда барлық нәрсе қамтылған, еш қамтылмаған нәрсе қалмаған. Бірақ біздерге бүгінгі қазіргі күндері ең керекті нәрсе ислам және джихад. Міне қазіргі ахуалды біліп отырсыздар, әлемдік жаңалықтардан тыңдап отырсыздар. Джихад деп жарияға жар салып, біздің отандастарымыз, қандастарымыз, кішкентай балаларына дейін, әйелдеріне дейін Сирияға, жаңағы Иракқа алып кетіп жатқандар бар. Және сояқта жүр әлі. Ал енді джихад деген ұғым қандай ұғым? Нені бізге түсіндіреді? Джихад деген сөздің мағынасы не? Бұл қай тілде алынған? Және осыны сіздерге жақсылап түсіндіріп кеткім келіп отыр. Джихад сөзі мұсылмандардың қасиетті кітабы Құран Кәрімде 35 рет әр сүреде әртүрлі мағынада айтылды. 35 рет әр сүреде әр жерде. Осы аяттардың төртеуі ғана қолға қару жарақ алып дін дұшпандарына мағынасында келген. Төртеуі 35 жерде Құран-ы Кәрімде айтылса, төртеуі ғана қолға қару алу керек деген аяттар бар. Төрт жерде. Соның бірі қайсы? Жаңа дұшпандарға қарсы тікелей соғысу. Дін дұшпандары. Бірінші. Екінші, отанды қорғау. Отан үшін оққа түспеймізде біздің бауыржан баба атамыз бекерге айтылмаған. Бекерге айтпаған бұл сөз. Отан отандастық түстен күймейсің дейді. Отаны жоқ елдер бар, біліп алыңыздар. Студенттер сіздерге бұл керек нәрсе. Адам баласына ең бірінші қымбат нәрсе өмірде бас бостандық. Бас бостандық болған адамның отаны болады, президенті болады, ол елдің заңы болады. Міне сіздер осы елде оқып жатқан азаматсыздар, осы елді иншалла ары қарай басқарып кететін жандарсыздар. Сондықтан бұл
düşmana karşı çıkalamaz. Men olsun ki yeri kasiyetli soğuk dedi. Bunu Arapça aytkanlıkta cihat dedi. Cihat deyip aytkan bu sebebi sol soğuk, sol otanı korgap, yerinde korgap, yerinde mına bizim babalarımızın kan tökülgen olsun, yerde korgap kalan, yerde arada bizlerge amanat kıp bergen yerimizde korgap, otanımızda korgap, her kaysımızda arız ayındır. Mindek bu. Bu memleketin zanında da var, otanı korgap. Bizim Kur'an-ı Kerim'de de var nesil. Sonuçtan cihatlı sizler dürüst sünürlerimiz gerek. Cihat degende Allah'a kırım joya ber degende sevmez. Öz otanında korgap. Otan neden basmaları? Ot basman basmalı. Ot basman korgapın özü cihatta jatır. Malında, dünyanda, özünde, janında, balaşağında korgapın özü cihatta jatır. Yani cihat degen oğum, bu en jogarı Allah'ın altında derecesi jogarı oğumun biri. Kim cihat yolunda cihat yasak, yeri otanın dinin korgap öletin bolsa, o ölümde yer ölümde. Arapça aytkanda, şehit de var. Şehit degen söz, Kazakça manası yer ölümde. Kazakta bizde ölümde üçke ölümde. Erenin ölmesinde korkup kalı oturman yok ki, Allah sizlerine ölümdesin. Bırak ölümde üçke ölümde, ah ölüm, yer ölüm, kor ölümde. Sonu ak ölümü asarına asar, casarınca asar, ak bak gözükte, şıp şılı özünün bala şarasının altında ölgen adamdı. 90-80 yıl ölgen karaya abalardı. Allah'ın ak ölümü kelgen de böyle. Alemde yer ölümde genimiz, mına otanın, yerin, yerin, korka, soğusu ölgen adamdı, yer ölümde böyle. Alemde kor ölüm var, otanın satı, obasız olan adam. İlk kısa jem olup, kurtta ırıp şirin ölgen adamdı, kor ölümde. Mene sonuqtan bu cihat mağanası yer ölümde. Sonuqtan bizde buna jaudan yerde korgal, yerimizde korgal, her bir Kazakstan azamatının mindeti. Jene musulmanlardan kiyeli, kadırlı, kastirli olan oğumu cihat olup ise. Yeni hazır bizim Suriye'ye gelip yatan kandaslarımız ve Irak'a gelip yatan kandaslarımızın hiç kanday bu yerde o kişilerin cihat deyip aytatınday mağına yok. Ne için soğusup yatanların özleri de bilmiyor. Bu bir siyasi mesele. Buğan bizler kirmeyiz. Siyasatka bizler arasındayız. Biz dindar adamlarımız. Sonuçtan sizlerge sol ketip jatkan bağırlarımızın sebebi, ne için ketip jatır desek, bilimsizlikten, nadanlıktan ketip jatır. Cihat oğumun dürüst sürmegenlikten ketip jatır. Mine sizlerge Allah razı olsun, ustazlarınızga Allah razı olsun, osu universitetten oku, oku orunun başlarına Allah razı olsun, o kişilerge Allah ömür versin, bala şağların kızılın görsün. Sizlerde de yerdenge günü sol balların artından ketip almasın. Doğruz tüsünsün cihat degen okumda deyip bizleri de aldarımızda şaşırı olduk. Sonundan bizler sizleri aldarımızda keli olduğumuz. Cihatka yokta cihat boladı ağabey. Cihat iki şartaydı. İki şartaydı. Birinci yer başı, yer başımız, yerimizge jau şaptı. Soğuzka şırınlar desi. Sonunda gana bizlerge farz oldu. Fazla aydın. Yani bu da soğusta mağnası bulur. Yani maksat bulur. Kimmen soğusu batırımız bizde. Biz yerimizde korkayımız da, yerimizde otağımızı korkavuşun var. Jogalde bir ödüm otağını korkavuşun var acaklarımız var. Maksat aydın bulur. Mene olsun iki şartayda ana cihatta çıkar. Al aytpesi mana 35 yılda Kur'an-ı Kerim'de kelgen yerde barında soğuş deyip aytkan yeri yok gördüngüzler mi? Mana bütün müslümanlardan imandardan tujurnamasında kabıldanğan zanında osu körsetilgen aytkan. Sonuqtan cihat ugumun bizler dürüst tüsünüwimiz kerek. Cihat degende 35 yılda kelgende sonun 4-ü gana
Kolba karı alı kerek degenin aytılganın aytıp. Endi karanız. Cihat, ülken cihat, kişi cihat bol ekige bölüm. Ülken cihat olsa yerini korkau. Ölümettin tınıştığın sahtau. Otanı korkau. Jaudan, dindi korkau. Bu ülken cihatta cihat. Endi kişi cihat bol. Bu kişi cihat degenimiz ne? Kişi cihat degenimiz sizlerle sürekli bol için nefsimin gülüsü. Özünün işindeki Kuday Tağlı adamda jaratkan vaxta nefsi degen var, nefsini jaratkan. Şeytan var, jın var, düşmanlar bular, barlar, adamlar düşmanlar. Sonuqtan osu cihatın ikinci manası özünün nefsinmen gülüsü. Yani siz misalda çok yuftalı kalayın işlersiniz. Sonu yuftalı olup hareket yasak, az yuftalı köp okusanız cihat yasaran olasınız. Nefsinizin kürüzgün olasınız. Misalda arak temeke dege, diskoteke dege nerselerge kumar olsanız çok ben oğan varmayın mı? Bunlar kına nersi, caman nerseleri de öz özünüzde tiyatın olsanız, öz özünüzde teji alatın olsanız, mene bunda cihat kaçırır. Ergen Kur'an'daki 35 yerde kelimenin cihatın varlığı özlerinden kürüsündür, özlerinin nefsilerine şeytanmen kürüsündür deyip gelgen. Mene cihatın mağanası olsa. Hürmetli studentler, sizler osu cihat degen sözde jaksa tüsünüp alınızlar, oğunup alınızlar. Yani İslam degen din bol bizden ata-babalarımız öz yerimen, ihtiyarmen, akıllılığımen, danalığımen, parasatlılığımen kabıldanan. 8-9-cı asırdın arasında. Yedi osunda İslam dini kelgende bizden alaştığın bardaklarının barlığı İslam'da dinde Müslüman bolup ötken. Bizler sol kişilerden urpağımız. Bizlerge Kuday Tağala olsun şama yerde nasip etken. Sol atalardan alaştığın ardaklarının arkasında olsun şama yerge ye bulurumuz. Elimde 9-cı orunda yerlenildi. Yedi osu yerde arkaya sakta kalı kümünün hukukunda sizlerden bizlerden umurumuzda mündür. Sol için cihatlı bizler kay vaxta paydalanamız, kay vaxta tüsünemiz duruz. Yerimizde jau şapkanda cihatlı yer başımız aysa, bizler sol vaxta cihatla şıkırımız gerek. Mene hürmetli kadirli studentler, sizlerden köp vaxtlarınızı almayız. Әрине ислам діні бейбітшіліктен білесіздер. Ислам әлемдегі наука и знания деп бекерек айтылмаған. Бүкіл ғылымның барлық нәрсесі осы Құраны Кәрімде жазылған. Сондықтан құрметті қадірлі студенттер, мына біздің ата-бабаларымыздың армандаған тамаша күндерінде өмір сүріп жатырмыз. Сол үшін осы күндерімізге Құдай көп көрмесін, ұзағынан сүйіндіре берсін, деген бендеріңіз мәңгілік болсын. Енді білім алыңыздар, білім қабырғасында жүрсіздер, жихаттың бір түрі білімде алды. Надандық, білімсіздік ол еш уақытта өркені өспейді онда елді. Білімді елдің ғана еңсесі көтеріле рухы байиды. Рухани байлық тағы да керек. Білім алғаннан кейін сіздерге осы діни де имандылық та керек нәрсе. Бұл рухыңызды байытады. Сіз өзіңізге қол жұмсаудан, дүниеден баз кешіп кетуден қорқып қалатын бірден бір нәрсе бұл рухани байлық. Сондықтан ислам діні тола білімге, ғылымға тола кітап. Міне осындай кездесулерді көп ұйымдастырып тұрсақ, иншалла сіздерге де біздерге де әрі сауап болады, әрі біздер дін турасында көп ұғым алып аламыз. Ал енді уақытымыз болған шығар, бізге енді шектеулі уақыт қойылған жоқ, сондықтан сіздерге де уақыт берейік. Сұрақтарыңыз болса біздер жауап беруге дайынбыз. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hürmetli qonaqlar, qadirli ustozlar, qadirli şagirdler.
Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de der: "Hal yestavi ellezine ya'lemun ve ellezine la ya'lemun?" Sizler bilim iyileri men bilimsizlerde teng dep oylaysızlar ma? Allah Taala'nın özü bilimlilerde bilimsizlerden qaraganda olar artık ekenin aytıp tur. Sonuqtan mına osunday ülken iş-şara jürüp jatkan bul awuldagy bir tüp okumagan koygan jürgen ul kızlarga emes belkim bilim jolunda jürgen sizlerge arnap ötüp jatır. Odan keyin osunday ülken ulu sözlerde de sizlerde bilim iyeleri tüsünedi dep osunday sözlerde aytıp jatırmız. Al endi bul bilim sonday nerse bilimnin sifatı var. Her nesenin öz sifatı var. Bilimnin bir sifatı var. Bilim algan sayın adam öse beret. Jogarlay beret. Bile beret barlık nerse. Al endi sol bilimde eger dürüst jolmen, dürüst bagytmen koldanbasa onda sol bilim onu mardut deyt, onu kurdumga alıp ketet. Onu barşamız bilemiz, şaytanı kurdumga alıp ketkendigin. Şaytan basında son şaqtı bilim alıp, ahırında periştelerge salıp berip bastadı. Sonunda bırak ol sol bilimmen jogarlanıp, takaparlanıp, Allah'ın buyruğuna boysunbagandıktan ol kurdumga etti. Al endi bul bilim tek gana bolsa dünyanın bilimin gana alu, ol da dursun bizge. Hadis-i Kutsi'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Allah Taala 5 nerseni jek köretti, jene 5 nerseni öte jaksı köretti. Jek köretinin biri, 5-7'nin biri. Bul dünyanın bilimini katty engerip, ahiretin biliminin gapıl bolgan adam. Yani bul dünyanın Peygamberimizin aytkandai, dünya dep ahiretti unutpa, ahiret dep dünyanı unutpa deydi. Bul dünyada bilimini alamız kerek, ahiretin de bilimini alamız kerek ekan. Ал енді ұстаздарға келетін болсақ, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Идама та ибн адама инқита амали илля мин салас". Адам дүниеден өткен кезінде де онымен бірге барша амалы тоқтайды. Яғни өзінің істеп жатқан жақсы салиқалы амалдары, оқып жатқан намазы, тұтып жатқан оразасы, халыққа беріп жатқан пайдасы соның барлығы өзімен бірге ол өлгеннен кейін тоқтайды. Бірақ үш нәрсе бар дейді, артынан бара береді, тоқталмайды. Birincisini aytat, sadakatul cariye, jariye sadakasını jasağan bolsa dey. Sol kisini aytat. Yani ölgen kisi o dünyada ömrün tirişiliginde jariye sadakasını jasağan bolsa dey. Al jariye sadakası dep köpke paydası tiyetin nerseni aytat. Halka paydası tiyetin nerseni. Mesela jol salu, kuduk kazıp su çıkaru, köpür salu, üniversitet, mektep jağı Балинсалар, не болса мешіт бидірсе, жалпы халық пайдаланса, соны халыққа пайдасы дейтін болса, сол халық пайдалана берсе, соны сауап қарай береді. Дүниеде өтіп кетсе. Екіншісі уал ілмін юнтафи бихи. Көпке пайдасы тиетін білім алып кетсе. Олар ұстаздарға байланысты. Егер шәкіртіңіз сізден пайдалы білім алып жатқан болса, ол дүниеде өтіп кетсеңіз де шәкіртіңіз соны ары қарай дамыта беретін болса, ұстазға қарай береді соның пайдасы. Соның сауабы. Ал егер ол пайдасыз болатын болса, оның да жазасы болады. Үшіншісі уәл валидун салихин яду ля хабиб. Артынан дұға етерден ізгі ұрпақ қалсын. Сондықтан ұрпақтар да ізгі болды. Ал енді құрметті шәкірттер, мына қазіргі айтып жатқан халқымызда, елімізде өте бір әртүрлі өздеріңізге белгілі ағымдар, жағдайлар келіп жатыр. Есте болсын, егер де бір басқа бір сізге айтылып жатқан уағыз, насихат, не болмаса бір сондай, сіз оны тіпті дұрыс деп те көзқарасыңызбен ойлап жатсаңыз, егер ол басқа жақтан бағыт болып келген болса, ол дұрыс емес бағытта болады. Мысалы, кез келген қазір ақылдысыздар ғой, Аллах Тағала Құран Кәрімде айтады ақылды елдерін. Афала тақилун. Олар ақылдарын істетпей ма? Көп жерлерде афала татафаккарун. Олар ойланбай ма? Мына аспан жердің жаратылыстарына қарап дейді. Аллах сұрақ қойып жатыр. Ам нумул халикун? Жоқ, сендер өздігіңнен жаратылдыңдар ма? Жоқ, өздерің жаратушысыңдар ма дейді?
Әм халақыз самават вәл арб. Жоқ, аспан мен жерді өз көріп тұрған нәрселердің барлығын, жанды, жансыз жаратылыстардың барлығын сен де жараттың бір ма? Бір ауыздан баршаңыз айтқан жоқ, біз жаратушымыз біз. Өйткені Аллаху халақыз самават вәл арб фи ситтати әйям. Ол күдіксіз болып, сондай Алла аспан мен жерді оларды жаратты. Алты күнде жаратты. Аллаху фатиру самават вәл арб. Көктер мен жерді жаратқан Алла, бәдиу самават вәл арб. Оны жоқтан бар етіп жаратты. La halqu samawati wal ard akbar min khalqin nas. Albatta aspan kokteyl men yerdi jaratu, adamlarni jaratudan buyuk. Adam ne kishi bil, aspanni onun arasında jandi jansiz qancha jaratilganini qarab, qanchalagan san ko'zga tutib ko'rinmaydigan sonda jaratilgan. Endi sol ulu jaratuvchi Alloh taolaning haq shon tani tanu uchun hozir shukr Allohga barcha bulay shaytingizni informatsiyalar Қалай сіздерге, өздеріңізге, оқуларыңызға керек информацияларыңызды жағы кітаптардан, не жағы оқитын орындардан барып іздеп алатындай, дәл солай ислам шариғатын да білгілеріңіз келсе, осы дұрыс па, бұрыс па, сол нәрсені зерттегіңіз келсе де, қазір шүкір ол туралы да мәліметтер бар. Құранда алып қарайтын болсаңыз, орысшасы да, қазақшасы да, кез келген аудармасы. Егер ол болмайтын болса, қазір дамыған заманда ғаламторға кіріңіздер. Мүфтияттың сайты бар, азан сайты бар, әртүрлі орысша, қазақша сайттар да бар. Бірақ осы біздің Қазақстанның өзінің мүфтиятына рұқсат берген сайттарында ол мағлұматтар табасыз. Бұл жерде ең бізге қауіптенетін нәрсесі мына нәрсе. Кезінде ислам ғалымдары, ислам үмметі бір еді. Сонда исламның дұшпандары қатты ойға түсті. Оларды қалай құлбыратамыз, қалай түсіреміз, олардың қалай рухтарын, жүректерін төмендетеміз деген кезінде әртүрлі ой салаларға салды. Оларға дүниені апарып берейік, оларға әртүрлі нәрселер жағы алдандырайық деді. Сонда біреу айтты, жоқ, олар қашанда бөлінетін болса, сонда құлдырайық. Сіздер де егер бір мәселеге тартысатын болсаңыз, сол мәселеге көзқарастарыңыз әртүрлі болса, сіздің ол досыңыз болса да, бауырыңыз болса да, мәселе көзқарасыңыз әртүрлі болғандықтан сіз онымен келісе алмайсыз. Исламда да сол. Исламда бір нәрсеге келіспейтін болатын болса, ол бауырына қарамайды. Иннамал муъминуна ихва дейді Алла тағала Құран кәрімде. Момынның барлығы бір бауыр. Әл-муслиму ахул муслим. Мұсылман мұсылманның бауыры бір болу керек. Осы бірді бөлу үшін олар осындай іріткі әртүрлі ағымдарды бастап жатыр. Біреуіні вахабист қылады, біреуіні сәләфист қылады, біреуіні тәкфир қылады, біреуіні хамбали қылады, біреуіні қазіргі уақытта таблих бар, сопы бар, әртүрлі осындай ағымдарды кіргізді. Енді бір столда бір таблихпен, бір сәләфимен, бір ханафи отырамын. Неге? Тартысады, көз қарасады. Алайда бәрі бір қазақ, бір мұсылман. Сондықтан егер де біреу-бір уағыз айтып жатса, оның дереу былай көз қарасын тексеріп жатыр. Діни басқарма мен діни басқармаға көз қарасы қандай? Одан дереу сіз біле аласыз, қай жолда, қай бағытта екенін. Егер де ол діни басқармаға көз қарасы дұрыс болмайтын болса, сіз ойламаңыз, оны жасырып дұрысланды. Жоқ, бәлкім сіз айтыңыз ғой. Ол дейді ол ойынан қайтару керек болады. Ағайларға, апайларға айтарып, оны ол ойынан қайтару керек. Қалайда мына интернеттерде жаңағы компьютерларымызға антивирус деген нәрсені қолданасыз ба? Иә, вирус кіріп кетпеу үшін. Неге? Вирус кіріп кетсе болады, бұзылар дәл сондай адам баласы. Басқа информация басқа кіретін болса, оны шығарып қоямын. Оны дер кезінде оны шығарды. Омар радиаллаху анхудың кезінде Омар радиаллаху анху халифа, екінші халифа болып тұрған кезінде. Мысырдан хат жібереді. Омар біздің арамызда бір үлкен бір ғалым сияқты шықты, бірақ оның сөздері бізге дұрыс келмей жатыр. Қарама қайшылық пайда болды. Мынандай мынандай сөздер айтып жатыр деп. Омар радиаллаху анху маған жібереді. Омарға жібереді. Омарға келген кезінде мен айтады, кімсің сен? Ана Абдулла ибн Сабиха. Мен Алланың құлы Сабиха. Әне Абдулла
ибн Омар, мен Омармын, Алланың құлы Омармын. Не айтып жүрсің сен? Сонда ол өзінің жаңағы қазіргі іріткі адамдардың айтып жүрген ақида, әртүрлі мәселелерге тиісті жүрген дәл соны айтып келді. Сонда Омар Азамов үлкен құрманың бұтағын алып, құрманың бұтағы егер көрген болсаңыздар, бұлай тікен-тікен болып тұр, қатты өседі. Соны алып та басын сап деп жібереді. Омар Азамов. Сонда әлігі кісі айтады. Хасбука я амир аль-муминин. Болды, тоқтаңыз, о амир аль-муминин. Қад захаба аллази ма фи раси. Менің басымдағы ойдың бәрі, вирустың бәрі шығып кетті. Сондықтан ол нәрсені дер кезінде тоқтатпайтын болса, онда мұсылмандардың бауырларының арасында іріткі салып, біз халқымыз бір айрандай ұйып отырғанда бұтшысын шығаруға себептен үлкен бір себеп бар. Soldatların da böyle olmalı. Yani,
Balalarga, bizning studentlarga yaxshi, ham men tugun qurib jatdim.
Ал енді шын мәнінде бұл дін мәселесінің қауіпсіздік мәселесі. Мемлекеттің қауіпсіздігі ол көп жақты, көп қабатты құбылыс. Шекараның қауіпсіздігі бар, азық-түлік қауіпсіздігі бар, экономикалық қауіпсіздік бар, саяси тәуелсіздік қауіпсіздік. Ал енді діни қауіпсіздік мәселесі бұл бізге тәуелсіздікпен бірге келген мәселе. Жаңа бір сұрақ қойдыңыздар, ол сұрақта осы қанша діни ағымдар бар Қазақстанда дедіңіздер. Оған мен жауап беріп кетейін, бізде 1991 жылы 681 діни ұйымдар болды. Тәуелсіздіктің барысында 2000 жылға дейін діни ұйымдардың саны 5581-ге дейін көбейген, яғни 7 есе артқан. Яғни біз мынау ашық қоғам орнатамыз. Нарықтық қарым-қатынастар жасаймыз, әлемге есігімізді ашамыз, шын мәнінде демократиялық мемлекет боламыз деп жатқан кезде көптеген біз мынау әлемдік қауымдастыққа сәйкес келетін заңдар қабылдады. Шын мәнінде плюралистік мемлекет боламыз деп көзқарастар әр алуан болу керек, дінді адам таңдау керек деген сияқты мынау дамыған демократиялық мемлекеттер ұстанатын қағидаттарды біз өзімізге қабылдап алдық. Міне осындай жағдайда Қазақстан ел тәуелсіздігін алып келе жатқан кезде бізге барлық елдердегі діни ағымдар қаптап бізге кіріп кетті. Жаңада айтылып жатыр, осындай ағымдардың барлығының түпкі мақсаты осы жерге ие болу, елді бүлдіру, түптің түбінде осы жерге өздерін қожа болып, өздерінің үстінде отырған түрлі трансұлттық күштер бар. Ұйымдасқан діни күштер бар әлемде, ұйымдасқан экономикалық күштер бар, үлкен трансұлттық корпорациялар бар, миллиардерлердің ұйымдары бар ұйымдасқан. Олардың не істеп жатқанын ешкім білмейді. Түптің түбінде осындай ұйымдар мына ислам уммасына қарсы жұмыс жасайды. Ал ислам уммасының бірден бір мүшесі біз Қазақстан. Қазақстанда халықтың 70%-дан астамы мұсылман дінін ұстанады. Біз шын мәнінде мұсылман мемлекетіміз. Ресми түрде айтпаған. Ал енді қарасақ, біз осы мәселені бәрін қоя беретін болсақ, мынау қоғамның ағымына қарай шын мәнінде тәуелсіздіктен айырылып қалатын жағдайға келіппіз. Қарасаңыздар, түрлі ағымдар кіріп алған, бізде ойына келген істейтін азаматтарды түрлі мәселелерге уағыздайды. Ал сол жаңа айтқан вахабистер, вахабшылар, олар айтады, тәуелсіз мемлекеттің сенің болғанының қажет емес түптің түбінде. Барлық мұсылман бірігіп, бір ислам халифатын құруымыз керек. Ал енді ондай халифат болғанда Қазақстан қайда қалады сонда? Айтыңдаршы, бір мұсылман халифатына бірігетін болсақ. Онда идея бір жағынан утопистік идея, екінші жағынан шын мәнінде біздің тәуелсіздігімізді құртып мемлекеттігімізден айыртатын идея. Қандай қауіпті идея? Бір жағын қарасақ біз мұсылманбыз, бәріміз бірігіп бір мемлекет құрсақ немесе шама сияқты болып көрінеді. Ал жаңағы айтқан Сирияға кеткен 300-ден астам біздің қазақстандық азаматтар жүргені ресми түрде мойындалып отыр. Ал ол қанша екенін ешкім нақты білмейді, ол жерге барып санап жатқан ешкім жоқ қой. Бірақ та ресми түрде 300-ден астам азаматтарымыз қазір Сирияда Игл дейді ислам мемлекетінің құрамында соғысып жатыр. Онда қазір шамасы, олардың әскерінің шамасы, түрлі деректер айтады, 40 мыңға жуық деген дерек бар. 40 мың әскері бар сонда, ислам мемлекеті. Ол Сирияның біраз жерін басып алды, Ирактың біраз жерін басып алды, Курдистанның біраз жерін басып алды. Қараса қазір үлкен жерді басып алды отыр ол. Үлкен қауіп. Қазір бүкіл әлемдік қауымдастық соған соққы беріп жатыр. Тіпті Египеттің өзінің самолеттері бар, жерде бар бомбалар соны. Несі? Ал енді қарасаңыздар, сондай қауіпті күштер бізге үлкен қауіпті төндіруі мүмкін. Ал ертең сол азаматтар қайтып келіп, 300 адам келіп бізге мына террористік әрекеттер ұйымдастырса не болады? Мынау кино театрда бәріміз отырмыз, бір бомбаны жарып жібереді, немене болды? Мына осындай үлкен қауіптер бар. Сондықтан міне біз осы әңгіменің бәрін бекер өткізіп отырған жоқпыз. Ал енді 2011 жылы діни бірлестіктер және діни ұйымдар туралы Қазақстан Республикасы заң қабылдады. Жаңа айтып отыр ғой біздің мына қонақтарымыз. Сонда сол 5500 діни ұйымдардың саны 3088-ге дейін азайды. 46 діндер бар болатын. Сол 46 діндердің 32-сін мүлдем біз тыйым салып
қазір Қазақстандағы діндердің саны 17-ге дейін азайды. Жаңа сұрақтарыңызға қосымша жауап беріп отырмын. Сондықтан қазір біздің мемлекет шын мәнінде Әбу Ханифа мазһабын, өзіміздің мұсылман дінімізді, одан кейін православия шіркеуін, дәстүрлі діндер, мынауағы буддизм, конфуцианство, басқа діндерді адамзатқа әбден өзінің пайдасын, тәрбиесін, гуманистік үлкен потенциалы бар діндерді ғана біз жақтаймыз. Ал басқа діни ағымдардың барлығының әрекеті астында жымысқы әрекеттер бар. Түрлі латентті жасырын құбылыстар бар, біз білмейміз. Соның барлығын Қазақстанға тықпалап түптің түбінде бізді тәуелсіздіктен айырып, шекара деген мойындалмау керек дейді. Ақылы шекара мойындалмаса онда біз мемлекет боламыз. Олар айтады, конституция керек жоқ дейді. Уахабистер айтады, себебі бізде Құран Кәрім бар, сол Құран Кәрімді басшылыққа алуымыз керек дейді, конституция не керек дейді. Сонда біз мына ол конституцияға бағынсақ, ол Құранға қарсы шыққанымыз дейді. Ал шын мәнінде конституция мен Құран ол ешқандай екеуінің қарама қайшылығы шын мәнінде бір біріне қарсы дүние емес. Конституция біздің күнделікті өмірімізді, қоғамымызды реттейтін ең ата заңымыз. Ал Құран біздің бүкіл рухани дамуымызды жалпы ұстанатын адамгершілік принциптерімізді айқындайтын ұлы құжат. Ол енді Алладан келген үлкен дүние. Ал енді біз конституцияны Құраннан жоғары қоймаймыз ғой ешқандай. Ал бірақ конституция да құрметті ол. Біздің тәртіпке заңға баған қоғам Алла тағала жаратқан кезде заңын жасасын, ақылымен бірін-бірі басқарсын деп жасатты. Конституция сол ретте құрылған дүние. Заңдар сол ретте қабылданған заңдар. Ал олардың бәрі тәртіп қылып біз тек қана сол қоғамға қарсы, адамзатқа қарсы барлығымыз бір халифатқа бірігіп бүкіл кәпірлерге қарсы соғысқа шығу деген идеяның барлығы түптің түбінде үлкен қатерлі, үлкен зиян идея. Сондықтан мен өзім ойлаймын, бүгінгі біздің әңгімеміз әрине көп. Мен осыған байланысты жуырда ғана мынау Ақиқат журналының тапсырмасымен бір мақала жазып бітірген, діни тұтастық мемлекеттік қауіпсіздіктің кепілі деген. Сол жуырда сол Ақиқат журналының мына сәуірдегі айына шығады деп отыр. Редакция соған байланысты мына бүгінгі тақырыпқа сәйкес келіп отыр. Сондағы кейбір идеяларды айтты. Ал енді қарасаңыздар, шын мәнінде қазір біздің мемлекеттің діни қауіпсіздігі үлкен мәселе. Сондықтан біз қанша зайырлы мемлекет болмайық, қанша біз өзіміз демократиялық мемлекет болмайық, сондықтан елдің діни тұтастығын сақтап, өзіміздің дәстүрлі Әбу Ханифа мазһабымыздың негізгі қағидаларын сақтап өмір сүруіміз абзал. Ол біздің мынау мұсылман дініне дейінгі тәңіршілдік кезіндегі барлық біздің халықтың осы тәжірибесін, салт дәстүрлерін мұсылман дінімен синтездеген дүние. Оны ата бабаларымыз кереметтей ұстанып келе жатқан дүние. Ал енді осындағы қағидалардың барлығы әрине Құран Кәрімде тікелей айтылмаған. Оның барлығы біздің өзіміздің өміріміз салтымызға енген дүниелер бар. Олардың барлығын жоққа шығаруға еш уақытта болмайды. Сондықтан мен өзім ойлаймын, біздің студенттер өте ақылды, өте дарынды. Әрбір кездесу сайын мен студенттерімнен үлкен бір мағлұмат алып, үлкен бір сондай бір тамаша сезімге бөленіп отырамыз. Әр ұстаз. Сондықтан ойлаймын, біздің бүгінгі әңгімеміздің барлығы текке кетпейді. Бүгін мынау біздің 10 мың студенттер мен магистранттардың ішінен бір ширекте ғана бөліп отыр. Осы әңгіме осы жерде қалып қоймайды. Ертең барлық біздің студенттеріміз бен магистранттарымыздың арасында үлкен осы әңгіме ары қарай жалғасады деп ойлаймын. Сондықтан назарларыңызға үлкен рахмет. Келген қонақтарды